Екі қошқар және қасқыр. Бір күні қасқырдың қарны қатты ашады. Үңгірінен шығып, орман ішін аралап, аңғарға түседі. Ол жемтігін іздеп, айналасын ұзақ кезді. Жемтігін табу мүмкін еместей болып, шаршап, демалуға отырды. Бір кезде егістікте жайылып жүрген екі семіз қойды көреді. Қасқыр жүрісін барынша жылдамдатып, бірнеше минутта олардың қасына жетіп келеді. «Ал қошқарлар, ас болсын», деді қасқыр. «Қош келдің, тау қасқыры», деді қошқарлар. «Біздің шалғынға сені не айдап келді?» «Ол не дегендерің, құрметті қошқарларым? Бүгін күні бойы аузыма көк нардың дәнегінде татып алмадым. Қарнымның ашқаны сонша, екеуіңді бірден қалғыта салғым келіп тұрғаны». «Солай ма?» деді үлкенірек қошқар. «Ендеше былай істейік. Сен бізді жемей тұрып, біздің дауымызға құлақ ас. Мына шалғынды көріп тұрсың ғой. Бізге шалғынды теңдей екіге бөлу керек. Өзің көргендей осы жерге келген сайын дауласамыз да жатамыз. Әркім ең балғын, дәмді шөпті жеп жатыр деп ойлайды. Сөйтіп дауласып тұрғанда тәбетімізде қайтып қалады. Міне енді дауды шешудің сәті түсті. Өзіңе тапсырайық. Бізге жайылымды теңдей етіп бөліп беріп, бұл даудың нүктесін қой». Қасқыр біраз ойланып қалды. «Мен қалай бөлем?» деп жан-жағына таңырқай қарады. «Шалғын болса үлкен, оның ортасы екенін мен қалай білемін?» «Бұл дегенің оп-оңай», деді қошқар сол сәтте. «Мен шалғынның ана басына, ал досым шалғынның мына басына барсын. Сөйтіп бір-бірімізге қарама-қарсы тұрып, саған қарай жүгірейік. Қай жерде кездессек, сол жер ортасы деп есептейік. Келісесің бе?» «Өте дұрыс ойластырдың», деп қасқыр қошқарды мақтап. Осы кезде екі қошқардың бірі оңға, екіншісі солға қарай кетті. Шалғынның ең шетіне шықты да кілт тоқтады. Қасқыр оларға белгі бергенде, қошқарлар орындарынан секіріп, бар жылдамдықпен тура қасқырға қарай жүгірді. Сонша жылдамдықпен келіп аяғынан соққанда, қасқыр артынан қарауға үлгермей, ұзынынан бір-ақ сұлап түсті. Омақаса құлаған қасқыр жерде ұзақ жатып, есін жиғанда қошқарлар жоқ болып шықты. Қасқыр болса ыңырсып, ыңыранып, әрең тұрып, үңгіріне қарай сүйретілді. Жол бойында соқпақпен келе жатып, өз-өзіне былай деді. «Атам да, әкем де ешқашан жеке кәсіппен айналысқан емес. Сонда олар не істеуге үйретілген? Бірақ олар қандай жақсы өмір сүрді. Тау мен орманды аралап жегендері ешкі мен қошқар болды. Ал мен болсам, неге ғана іске көшпей жер өлшеуші болдым екен?» деп өкініпті.